Бүгінгі күні мұсылман адамның бейнесі мәселесі күн тәртібінде тұр. Мұсылман адам қандай адам болу керек деген кезде, мұсылман адамның ең ізгі қасиеттерінің бірі сенімді бола білуі. Өзінің жүрген ортасына, жүрген жерінде, өзіне берілген міндетке, өзіне берілген жауапты қызметке әрдайым соның үдесінен шыға білу, жұртшылықтың сенімінен ажырамау мәселесі. Бұл тұрғыдан біз ислам тарихына қарағанымызда Мұхаммед пайғамбар алейхиссаламның өзіне пайғамбарлық келмей тұрып та жұрттың назарында өте сенімді болып танылғанын көреміз. Мұхаммадул Амин деп келеді деректерде. Өте сенімді Мұхаммед, сенуге болатын Мұхаммед, сенім артуға болатын Мұхаммед деп сол уақыт жастық шағының өзінде де халыққа сондай бір адами ізгі қасиетімен танылғанын көреміз. Міне бұл осы сенімділік кейінгі уақытта пайғамбарлық келген кезінде де жұрттың оған сенім артуына, ізінен ілесуіне үлкен көмек бергенін көреміз. Бұл деген сөз тек қана Мұхаммед пайғамбар алейхиссаламның сенімділігін айтумен ғана шектелмеу керек. Мұсылман үмбеті де осы сенімді пайғамбардың үмбеті болғандықтан олар да өзінің кәсібіне, өзінің жанұясына, өзінің жарына әрдайым сенімді бола білу керек. Өзін жасап отырған қызметіне, өзіне берілген жауапты міндетке әрдайым сенімділік тұрғысынан қарай біліп, сол өзіне жауаптылықты берген адамдардың сенімінен әрдайым шыға білу керек. Сенімділік бар жерде алға басу бар, сенімділік бар жерде даму болады, сенімділік бар жерде жұмыстың тиянақтылығы болады. Сенімсіздік кеткен жерден береке кетеді деп айтуға болады. Екі адам бір-біріне сенбесе, бір жанұяда ерлі-зайыптылар бір-біріне сенбесе, бұнда аяумаса екі мұсылман бір-біріне сенім артпаса, адами қатынастарда осы сенімділік мәселесі өте маңызды. Біз бүгінгі бізге жетпей отырған үлкен қасиеттердің бірі осы әрдайым сенімді бола білу, жұрт сенетіндей адам бола білу, ешқандай күмән келтірмейтіндей адам бола білу бүгінгі уақыттағы әр мұсылманның бойында болу керек үлкен қасиет деп айтуға болады.